Армысыздар, құрметті ағайын! Менің атым Бурахан Даханов. Мен мына оңтүстік өңірлерден солтүстік өңірлерге адам шақырып, адам көшіріп жүрген азаматпын. Дәл қазіргі уақытта бізде мына Солтүстік Қазақстан облысының орталығы Қызылжар қаласында керемет Манаш Қозыбаев атты университет бар. Осы университетте шетелден келіп оқып жатқан бізде қазақ балалары бар: Қытай Халық Республикасынан, Өзбекстан, Моңғолия. Міне, солардың қазір бір 10 шақтысын біз жинап алдық. Қазір әрқайсысымен сөйлесіп шығамыз. Ал міне, қарындасым, атың кім? Атым Дидар Насихат. А, қай жерден келдің? Қытай, Құлжа ауданы. Қайда оқып жатырсың? Манаш Қозыбаев атындағы университет. Кім боласың бітірген кезде? Мен мұғалім боламын. Е, тамаша! Осы солтүстікте қаласың ба? Иә, қаламын. Жарайсың, қала ғой. Қарғам, сенің атың кім? Сәлеметсіздер ма! Есімім Ғазиза Бақбердіқызы боламын. Қытай Халық Республикасы Литекестен келдім. Қайда оқып жатырсың? Манаш Қозыбаев университетінде. Кім боласың бітіргенде? Дәрігер боламын. Осында қаласың ба? Иә. Тамаша! Бауырым, атың кім? Атым Айдос, Өзбекстан Республикасы, Науаи облысы, Тамды ауданынан келдім. Тамаша! Қайда оқып жатырсың? Манаш Қозыбаев университетінде. Бітіргенде кім боласың? Бітіргенде бастапқы әскери дайындық бойынша үлкендерден кем бұларға ма мысалы, осы солтүстік өңірде қалып, тәртіп тәрбиені бағдарлап жүремін. Тамаша, еркек! Бауырым, қай жерден келдің? Сәлеметсіздер! Мен өз атым Баратжан Ерен, өзім Жоңғар Халық Республикасынан келдім. Тамаша! Қайда оқып жатырсың? Өзім осы мына Қозыбаев университетінде. Кім боласың бітіргенде? Мұнай жай мұнай және газ. Осында, солтүстікте қаласың ба? Иә. Руың кім? Руым найман, қызай. Наймансың ба? Иә. Мә, туысқан екенсің ғой. Ей, жоқ, қай, е, келші, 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 қарындас, атың кім? Атым Бейнауларбек. Қай жерден келдің? Қытайдан, Көктоғай ауданы. А, қайда оқып жатырсың? Манаш Қозыбайда. А, кім боласың бітіргенде? Дәрігер боламын. Осы жерде қаласың ба? Иә. Тамаша! Руың кім? Молқы. Молқы. Тамаша! Ал міне, ағайындар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, осы жерде, міне, 10 шақты азаматтар тұр. Бұйырса, осы кісілердің бәрі осы Солтүстік Қазақстан облысында оқып, осында қалып, осы жақтағы қазақтың санын арттыратын болады. Ал бізге сәттілік тілеп қойыңыздар, барынша таратып, лайк басыңыздар. Ал тәуекел, ей, тәуекел, тәуекел! Тамаша, рахмет, рахмет сіздерге.